егер құрбыларымыз ата-анасымен сөзге келісіп қалса, біз бірден құрбыларымызды жақтап шығамыз. Жігіттерімен ренжісіп қалса да, оларды ақтап алуға тырысамыз. Ал егер өзімізге сатқындық жасап жатса, қандай қылығын кешіруге дайынбыз. Келмегенім үшін кешірші. Оның бір себебі бар. Сенесің бе, балауса мені сән бөлімінің редакторы қыламын деді. Айлан, қайдасың? Өзің ойлап қарашы, қаншама мүмкіндік ашылады. Өзгеше өмір басталады. Бұның бәрі сен ойлағандай студенттік журнал емес. Салмақты басылым. Айлан, жарайтын жалшылаңғауын қойшы. Ересек адамдарша сөйлесек. Сатқындықты кешірген дұрыс па, жоқ па? Құрбылардың адалдығын дәлелдеуін күткен жөн бе? Әлде сөздеріне сенгені дұрыс па? Сатқын досқа лайығы жаза ма? Әлде айыбын мойындаса аяп кешірген жөн бола ма? Бірінші күні жұмыстан кеш қалғанымыз ұят емес пе? Зере, алдымен Айлан тауып алу керек. Ол бүгін үйге қонған жоқ. Телефонын да алмайды. Сабаққа да қатыспапты. Айлан темір де төзімді. Бір қонақ үйге барып қонған шығар. Біраз бұртыятта қояды. Біз оған соншама не істеп қойдық? Бар жазығымыз, болашағымызды ойлағанымыз ба? Иә, бар болғаны басқа жерге жұмыс істеуге кетіп қалдық. Біз оның күң емеспіз ғой. Қайда істегіміз керек, сонда істейміз. Біз қалай өмір сүруді өзіміз шешуге құқылымыз. Тіпті Айланға ұнамаса да. Бірақ қыздар шынымен де Айланның алдында ыңғайсыз болды. Қыздар, ал егер оған бірдеңе болып қалса ше, мүмкін ол қиналып отырған шығар. Ал біз оны тастап кеттік. Тоқта, біз ешкімді тастаған жоқпыз. Бар болғаны дұрыс шешім қабылдадық. Жұмыстың аты жұмыс. Бірақ біз Айланға оның дос екенімізді дәлелдеуіміз керек. Мери, оны қалай дәлелдейміз? Ол бізбен тіпті сөйлеспейді де. Мүмкін біздің орнымызға біреуді тапқанша, жаңа нөмірін шығаруға көмектесерміз. Мери, сен материалдарды орналастыр. Зере, сен жаңалық дайында. Ал мен репортаж дайындаймын. Дұрыс. Е? Айлан, қайдасың? Оу, сен не уайымыңды тамақпен баспақсың ба? Не деп тұрсың? Сәлем. Қыздар қайда, келмеді ме? Келмегендер жақсы, сатқындар. Сен не деп тұрсың, қайдағы сатқындар?
олар тек сатып кеткен жоқ, олар жау жағына шығып кетті. Соғыс кезінде ондайлар тіпті тұтқынға да алмайды, бірден атып тастайды. Сонда сатқын деген сенімен 8 жыл бір партада отырған Мереме әлде Ханекеммен Зере ма? Әлде олар сенің айтқаныңды тыңдамаған үшін сен оларға жынданып жүрсің ба? Мирас, сатқындық деп осын айтады. Айтпақшы, сен туралы өсек таратқан Диаспекен анықтадың ба? Анық ештеңе білмеймін, ол туралы ойлауға уақытым да болған жоқ. Білесің бе, сен қыздарға шыланба, енді әр адам өз пайдасын ойлайды ғой. Сен оларды кешір де өз беттеріңмен қоя бер. Кешірімділік тек әлсіздерге тән қасиет. Жоқ айлан, тек жақсы адам ғана кешірімді бола алады. Өйткені ол өз достарын жоғалтқысы келмейді. Байқасаң, соқырсың ба не? Желден тыс жерде ауруханаларға хабарлассақ па екен? Зәремізді ұшырдың ғой. Айлан, қайда жүрсің? Біз сені іздемеген жеріміз жоқ. Қайда қондың? Достарымның үйінде. Нағыз достар. Тамаша, ешқашан мен сатпайды. Айлан, қайдағын айтпаш? Қош болыңдар, мен сатқындармен сөйлеспеймін. Тоқта, сен біздің астайлыға ауысып кеткеніміз үшін ренжіп қалдың ба? Сонда біздің жұмыс істейтін жерімізді сен таңдауың керек пе екен? Менің сөйлесуге уақытым жоқ. Келесі санды шығаруым керек. Тұрал тұршы, Айлан. Қаласаң, біз саған көмектесейік. Репортаж, сән, жарнамаларды өз мойнымызға алайық. Қажет емес. Мен бәрін өзім ақ шығарамын. Айлан, егер ұмытып қалсаң, есіңе салайын. 17 плюс бәріміздің ортақ жобамыз емес пе? Меніңше, оны ұмытқан мына сендер. Жігітіміз тастап кетсе, мұңымызды шағу үшін құрбымызға барамыз. Бір кеңес қажет болса да, құрбымызға барамыз. Бәрі бізге қарсы шыққанда, құрбымыздың қасымыздан табылғанын күтеміз. Ал егер құрбысыз, жалғыз қалсаң, не істеу керек? Онда сан сұрақтың ортасында бір өзің басын қатып отырасың. Мүлде жалғыз қалсаң, өзімдікі дұрыс деп өзірей берген дұрыс па? Құрбыларға нені кешіріп, нені кешірмеу керек? Нағыз дос қана өзінің досының жасаған қателігін және сатқындығын кешіре алады. Өйткені өзің де күндердің күнінде оның жасаған қателігін қайталауың мүмкін ғой. Сатқындық пен жалғандықты ешқашан кешірмеймін. Омар Хайямның не деп жазғаны естеріңде болар. Кім көрінгеннен дос болғанша, жалғыз ғұмыр кешкенім абзал. Кешіру деген бір бөлек, ал қайтадан сенім арту деген мүлдем басқа әңгіме. Мен өзімнің құрбымның мен жайлы өсек таратып жүрген естіп, онымен ұрсысып қалдым. Енді мен оған еш уақытта сенем. Менің бұрынғы құрбым жігітімді тартып алды. Ата-анама алгебрадан сынақ тапсыра алмағанымды айтып қойды. Содан кейін мен басқа дос таптым. Бұл досымның мені еш уақытта сатып кетпейтіне сенімдімін. Бойында еш кемшілігі жоқ, керемет дос іздеп жүрсің бе? Тамаша. Онда саған айнадағы өз бейнеңмен дос болып отыра келеді. Сәлеметсіздер ме? Сәлеметсіз бе? Мен өзімді бір түрлі сезініп тұрмын. Мен де. Бірақ біздің бәрімен достасып кететінімізге сенімдімін. Әріптестер, бір минут. Сендерді жаңа қызметкерлерімен таныстырайын деп едім. Мынау Зере, біздің жаңа шолушымыз. Ал мынау Мерей, сән бөлімінің редакторы. Тіл табысып кететіндеріңізге сенімдімін. Сәлеметсіздер ме? Өте қуаныштымыз. Мерей, сен мына жерде отырасың. Зере, сенің орның ана жерде. Рахмет. Ал қыздар, алғашқы тапсырма. Мерей саған жарнамалық мәтінді тексеру керек. Зере, сен спорт сарайында репортаж түсіруге байланысты келісуің керек. Әріптестерінен сұрасаңдар, мәселенің мән-жайын түсіндіріп береді. Әрине. Әлбетте. Ау, айтыңыздар, біз Зереге дайынбыз. Бұл сендерге колледж емес. Мұнда оқытушылар жоқ. А, балауса Серікжан қыз айтып еді ғой. Достарың қасыңда болса, кез келген іс оң аяқ бітер еді. Бірақ кейде олардың көмегін асыра бағалайсың.
Бұрын құрбыңмен біргіп істеген істі жалғыз-ақ атқаруға болады екен. Қайырлы күн. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Маған Мерей Жұманова керек еді. Ол сізге не үшін керек? Енді шоурумға көп хат жіберген үшін, қаншама рет телефон соққан үшін оған міне түсірілімге арнайы киім жіберді. Қол қойып берейін. Қай жерге қол қояйын? Бірақ сіз Мерей емессіз ғой. О, қазір жоқ, кешке дейін тосып отырасыз ба? Жарайды. Мұнда қоя салыңыз. Рахмет. Сау болыңыз. Сау болыңыз. Кез келген істі досыңсыз-ақ тындыра аласың. Мүмкін тіпті жалғыз өзің ол істі бұрынғыдан да жақсы етіп орындау мүмкін. Бірақ істеген ісіңе бұрынғыдай шаттанып, қуанбайсың. Өйткені сен жалғызсың. Қайырлы күн, маған спорт сарайының телефон бере аласыз ба? Алло. Алло. Кешіріңіз. Түсірілімді қалай ұйымдастыру керек? Кімге қоңырау соғу керек екенін айтасыз ба? Спорт сарайының баспасөз қызметіне хабарласу керек. Міне телефондар. Рахмет сізге. Жарамсыз мәтін бе? Я, көңілімнен шықпай тұр. Жарнама берушіге қатаң қара. Мәтінді қалауынша өзгерт. Соңында ескертпелеріңді де жазуыңа болады. Тек сендерде істейтін қандай ақымақтар? Екі сөздің басын қырай алмайды деп. Солай жаз. Дәл солай ма? Ал мен тапсырыс берушілер мәтіндерін өзгерткенін ұнатпайтын шығар деп ойласам? Жоқ, олай емес. Рахмет. Есімде сақтайтын болам. Саламатсыз ба. Бұл Астайлы журналынан біз спорт сарайы туралы материал дайындайын деп едік. Не? Шаштараз? Кешіріңіз. Бұл түкте күлкілі емес. Қайырлы күн, құрметті студенттер. Тренингімізді бастайық. Бәріңе де өкпе деген таныс болар. Білмеймін. Тынышталыңдар. Әйтпесе мен өкпелеп қалам. Бүгін біз кешіре білу ғылымы туралы сөйлесетін боламыз. Өкпе ренішті іште сақтаған дұрыс па? Әлде ашу ыза мен кекке бой алдырмай, ешкіммен ешқашанда өштеспеуді үйренген жөн бе? Сонымен міндетті түрде кешірімді болу керек. Бұл ең алдымен өзің үшін қажет. Кешіре білсең ғана, уайым қайғыдан арылып, жүйкеңіз тынышталып, ұйқыңыз қанық болады. Бұл ең алдымен өзің үшін қажет. Не болды? Кешіріңіз, шығып келсем бола ма? Мәс саған, берші көрейін, мынау не? Бұл біздің студенттік журналдың Айқара бетінің үлгілері. А, не дейді? Мен жай шабыт шақырып отырғаным ғой, хатты дайындап қойғам. Мерей, мынау не? Сен анау мынау емес, үлкен танымал жерде жұмыс істеп жүрсің. Салиқалы адамдармен әріптес болып отырсың. Сен оларға не жазып жібергенсің? Қазақша бұлай жазбайды. Сенің кесіріңнен жарнама берушілерден айырылып қала жаздадық. Болса Серікжан қызы, бірақ маған солай жасап кеңес берген. Кім саған ондай кеңес берген? Қазір біз деп айтады. Тез, қайта жаз. Егер қайталайтын болсаң, бірден сенімен қош айтсамыз. Түсіндікті ме? Сендер неге күліп отырсыңдар? Айналысатын басқа істерің жоқ па? Номер түзетушілерге кетіп қалмай тұрғанда оқуға кірсіңдер. Әйтпесе сендер үшін мен ұялам. Журналист деген аттарың бар емес пе? Бір сөзден үш қате жіберіп. Балау саның не дегенін естідің бе? Кешке дейін номерді оқып бітетін бол. Бірақ мұны сіздерге тапсырды ғой. Ақыл көз сүйіп беретін болсаң, бастыққа басқа журналдың үлгісін жасап отырғанын айтып қоямыз. Ұқтың ба? Жұмысыңды істе.
жүрегіне не болды? Жедел жәрдем шақыру керек па? Ойымдама, бәрі дұрыс, сені көргеннен кейін бірден жазылып кетті. Жүрекпен ойнауға болмайды. Дәрігер шақырайық одан да. Қанекей, мен жай қалжыңдағам. Болды, бәрі дұрыс. Енді не істеймін айтшы? Сені мүлде уақытым жоқ. Жұмыс басталған сонша тіпті менімен сөйлесуге де уақыт таба алмай жүрсің. Лекцияда отырмын ғой, сенің есің дұрыс па? Жәрдем, ашуланбашы. Мен түсіндірдім ғой, қалжыңдағам. Кел, тамақтанып алайық, мен тапсырыс беріп қойым. Жоқ, менің уақытым жоқ тамақтануға. Қанекей, сабақ ешқайда қашпайды. Асықпай отырып тамақтанып алайық. Е? Шынымды айтсам, таңертеңгі тамағымды ішуді ұмытып кетіппін. Міне. Жарайды. Бірақ тезірек. Мынаның бәрін не істейміз? Миым жетпей отыр, мүмкін қатесін іздейтін шығармыз. Беттерді тым көп екен. Кел, екке бөліп алайық. Әркім өз бөлігін оқысын. Егер қате тауып жатсақ, бетке белгілейміз. Рахмет, сен болмасаң. Туф, мына суреттің тұрған жерін қараш. Мүлдем ұнамай тұр. Жылжысақ қайтеді? Жарайды. Қызық. Мынаны кім жазды екен? Стилистикалық жағынан мүлдем дұрыс емес. Мынаны міндетті түрде жөндеуіміз керек. Сәлем, түскі асыңды іштің бе? Менің қолым тимей жатыр. Мақала жазсын деп қолың ішіп тұрғанын қарашы. Сен мақала жаза аласың ба? Шығарма жазатынмын. Бірақ мақала жазып бағым сынап көрсемін. Бүгін психологиядан қазақта бір тренинг болған. Сол туралы да жазаламын. Сен бұрын біздің журналды қыздарға арналады деп менсінбеуші едің ғой. Енді журналистік жолымды бірдеңеден бастауым керек қой. Жарайды, бағыңды сынап көр. Айтпақшы, біздің топта Алпамыс деген бір жігіт оқиды. Бұл мақала мені жақсы жазады. Ол да көмектесе аламын дейді. Маған ешкімнің де көмегі керек жоқ. Өзің жазғың келе ме десем? Жазғың келе ме, келмей ме деген не сөз? Екеуміз бәрібір де үлгермейміз ғой. Одан да басқа балдарды да тартайық та. Ешкімнің де көмегі керек жоқ. Өзім ақ үлгеремін. Айлан, қырсыққанды қойсаңшы енді. Сенің де керегің жоқ. Сен осы қырсық мінезіңнен соңғы досыңды жоғалтасың. Мен өз бөлігімді бітірдім. Сен ше? Қалай бітірдің? Мен енді ортасына келдім. Жай басар. Кел көмектесейін. Не? Мерей, кеш болды. Біз Айланға көмектесіп үлгереміз ба? Ал мен оған айқара беттің үлгілерін дайындап қойғам. Міне. Керемет. Мерей, мынаны сен жасадың ба? Болса, Серікжан қызы, мен қазір бәрін түсіндіріп беремін. Мерей, тағы да қайталайым. Бұны жасаған сен бе? Бірінші күннен осындай тамаша дүниелер жасап жатсың. Бір айдан кейін не болмақ? Жақсы жұмыс. Біткеннен кейін менің поштама жібер. Мен оны келесі санға саламын. Алайша, Айлан.
Сәлем. Неге қорқытасың адамды? Сені күтіп отырмын. Сәрем шығып кетті. Енді былай істеуші болма. Сен мүлдем сабаққа келмейтін болдың. Сен үшін кім оқиды? Оған басыңды қатырма. Ол менің өзімнің шаруам. Біз философиядан керемет дәріс өттік. Маған қатты ұнады. Мен саған соны айтып беруім керек. Мысалы, бүгін дәмханада. Рахмет, мен уақытым жоқ. Жұмысым бар. Ой, қойш. Барамыз. Кешкі ас ішеміз. Мен саған өзімнің конспекттерімді беремін. Сен бе конспект жазатын? Иә. Қашаннан бері конспект жазатын болдың? Саған керек болады деп жаза бастады. Қатты қиналған шығарсың. Жоқ. Отырам, жазам. Сен тағы да не бүлдірдің? Айнұр, мұнда менің барлық мақалаларым, айланға жіберетін жаңалықтарым болатын. Қош, не болды? Бәрін қапына кетіруге болатын шығар. Мен мұны тап қазір жіберейін деп тұрғам. Ал есімде ештеңе жоқ, қайтадан жаза алмаймын. Қол жазбамның бәрі астайлде. Сен ақ осы бәрін бүлдіресің, не жүресің? Сәлем, мен әдейі істеген жоқпын ғой. Зәремді ұшырдыңыз қой. Кешіріңіз, мен түннің ортасында ұр келдім ай десем. Ал мен жарық жанып тұрғаны кейін кірген едім. Өршіруге ұмытып кетті бе деп. Ал сіз мұнда түннің бір уағында дейін не қып отырсыз? Мен үйге қайтайын деп жатқанмын, тия. Бұл реквизит қой. Біз келесі нөмірді ұйықтағанда киетін жейделер сәні туралы материал жариялаймыз. Мен анау сүйінші қабарды жетісуге асықтым, таңға дейін шыдап жат алмадым. Ертең министрліктен адамдар келеді. Оларға мен сендердің редакцияларыңды көрсетейін деп едім. Ана журналдарыңды қалаға шығарып сатуға қаржы жағына көмектесем екенім ғой. Ой, ғалымжан, әлімжан, бұл керемет хабар ғой. Енді біз қалалық басылымға айналамыз. Қуануға әлі ерте. Ертең сағат 11-де редакцияда болыңдар. Я, міндет түрде келеміз. Содан кейін, колледжде тек түнгі сағат 21-ге дейін қалуға рұқсат. Сосын анау реквизиттеріңе абай болыңыздаршы. Жарайды? Мен қазір үйге қайтамын. Айлан! Өлтірдің ғой адамды. Сәлем. Не қап жүрсің мұнда? Мен мұнда келгеніме 10 минут болды. Сен мұнда қонғансың ба? Жоға да қайдағын айтады екенсің. Неге пижама киіп алғансың? Бұл пижама емес. Осы маусымда көбелектері бар шалбарлар сәнге айналған. Сәнге айналған. Ат өсекші. Декан ғой, жүрегі қатты қысылып, сосын жатқан. Ал сен немене соншама ертерек келіп алғансың? Сабақ басталғанға дейін беттеуді бітіріп тастайын деген. Соған ой, жарайды оны қойшы. Декан қалай, аман ба? Қорқпа, бәрі жақсы. Жақсы болып тұнды. Бәріңе сәлем. Қайырлы таң. Біз кеше бәрін бітіріп басуға жібердік. Қатты қиналып қалған екенсіңдер ғой. Кәмилә, кеше нөмірдің үстінен қарап шыққан қайсың? Ләйлә екеміз. Сендерге беттеліп қойған журналдың тура өзіне өзгерістер енгізіп, мәтінді қайта жазып, суреттерді алып тастауға кім рұқсат берді?
мен таралымның басылуын тоқтатуға мәжбүрмін. Өйткені түзетушілер бастан аяқ бәрін қайтадан қарап шығу керек. Ләлі екеуің заттарыңды жинастыра берсеңдер болады. Барлық шығынды айлықтарынан ұстап қалам, түсінікті ме? Балауса Серікжан қызы. Негізінде нөмірді біз емес оққан. Мына жаңадан келгендер оқыған. Сери? Мери? Бәрін бұзған сендер ме? Сәлеметсіңдер бе, қалғандар қайда? Ау, олар сабақта ғой. Қызық екен, мен оларды көрмедім ғой. Жарайды, қонақтарды қарсы алайық. А, сәлеметсіз бе, сәлеметсіз бе. Редакцияларыңыз осы ма? Тамы жопын екен. А, бөлмелеріміз шағын болғанымен қыздарымызға жарап жатыр. Біздің бас редакторымыз Айдан. Танысқаныма қуанышты ма? Журналдарыңызды көруге болады ма? Иә. Міне. Мынауыңыз деп сен тұрады ғой. Сіз маған саяси экономикалық басылым деп едіңіз. А, міне, көріңіз. Мынау бижутерия дүкенін қалай ашуға болатыны туралы материал. Ал мынау тырнақ күтіміне түсетін пайда туралы экономикалық шолу. Ал мынау досқа серуге болама деген тақырыпта сын мақала. Ғалымжан Әлімжанұлы, біз тек салмақты дүниелерге ғана қаржы бөлеміз. Ал сіз маған қайдағы бір сәнді көрсетесіз. Жарайды, маған әлгі физика-математикалық үйірмелеріңізді көрсетіңізші. Жарайды, жүріңіз. Ол басқа қанатта. Жүріңіз. Сау болыңыз. Сапалы косметика. Нөмірді неге білдірдіңдер? Бізге Ләйлі мен Камила оқыңдар деген. Жоқ, олай емес. Сендердің пайдаларыңнан зияндарың көп. Зере, сен мәтінді оңдырмадың. Мерей, сенің кесіріңнен жарнама берушілерден айрылып қала жаздадық. Сендер маған тым қымбатқа түсіп тұрсыңдар. Зере, жүр заттарымызды жинастырайық. Тоқта, мен сендерді әлі жіберген жоқпын. Алмаған мұна жерін ұнап тұр. Рахмет. Сіз қамықпаңыз. Деканның қонақты өз райынан қайтаратынна мен сенімдімін. Сіз солай ойлайсыз ба? Мен де қолымнан келгенше көмектесуге тырысып көрейін. Бірақ ешқандай уәде бермеймін. Дегенмен қолымнан келгенін аянбаймын. Сізге көп рахмет. Оқас жоқ. Маған журналдарыңыз ұнайды. Үнемі үзбей оқып жүрмін. Баласа Серікжан қызы, шын айтамыз, біз әдейі істеген жоқпыз. Егер сіз бізді өте мақы төлеуіміз қажет деп санасаңыз, біз қаласаңыз тегін жазып тұрайық. Әрине, сендер бәрін өтейсіңдер. Сондықтан мен сендерге екінші мүмкіндік берейін деп отырмын. Рахмет, баласа Серікжан қызы. Бірақ жазадан қашып құтыла алмайсыңдар. Сендерді осы айда демалыс күндері кезекшілікке жіберем. Таңертеңнен кешке дейін телефон арқылы оқырмандардың сұрақтарына жауап беріп, хаттарына жауап жазып, қажет болса, атшабар боп қызмет етесіңдер. Атшабар болып? Иә, және бірінші айда ақысыз жұмыс істейсіңдер. Сен мұнда неғып жүрсің? Сәлем, қалайсың? Әлі тірімін. Айлан, біз саған журнал шығаруға көмектесеміз деп едік қой. Бірақ уақытымыз болмай қалды.
Мен астайлды бітіре алмай жатырмын. Зеренің флешкасы ашылмай қалды. Ал Мерей болса... Ханки, оны маған не қып түсіндіресің? Қажет емес. Сендерге сенген де жоқпын. Бір рет сөзіне тұрмаған адам тағы бір рет сыр береді. Айлан, біз оны әдейі жасаған жоқпыз ғой. Айтып болдың ба? Иә. Yeah. Онда болсын. Жарай, түсірілімің сәтті өтсін. Мирас, кешірші, мен артық кетіп қалыппын. Шынымен де көмек керек. Саған, сен компьютерді жақсы білесің бе? Флешка, диск дегендерді. Нақтырақ айтсаң? Айтып тұрмын ғой саған, флешка, диск дегендерді. Білетін сияқтымын. Қысқасы, мына флешка ашылмай қалды, осыны ашу керек. Ұқтың ба? Алдын ала уәде бере алмаймын. Оның барлығы флешкаға байланысты. Егер де ол жұмыр қатты нәрсеге ұрылса, мен онда... Сағат! Мына флешканы істемесең, сен өзің жұмыр қатты нәрсеңнен ұрыласың. Түсіндің бе? Әйтеуір келдің бе? Не болды? Мирас, қатты сөйлегенім үшін кешірші. Өзіме не болғанын өзім де түсінбей жүрмін. Көмектескенің үшін алғысым шексіз. Шынымды айтсам, қыздар маған не істеген есіме түссе, достықтың болғанына сенбеймін. Жарайт, оның бәрін ұмытайық. Міне, сен менің көмегімнен бас тартсаң да, мен саған репортаж жазып қойдым. Жаман емес. Сенен жақсы журналист шығады. Енді Шадердің салған шаржыларын қара. Қалай ойлайсың, жарай ма? Бақыт күлім бар қыз. Иә, біздің ұстаздар деген репортажбен салған олар. Білмеймін, ойлап көрейін. Мен тек сән жағына байланысты не істерімді білмей жүрмін. Фотоаппарат бар, бірақ оларды кім түсіреді? Модель де жоқ, фотограф та жоқ. Меніңше бізде бәрі бар. Қара, сен өз өзің суретке түсірсең қалай болады? Бізде әлі модельдер өз өздерін түсіріп салған суреті жоқ. Мысалы, сен өзіңді селфиге түсіріп салсаң, меніңше жақсы болады. Селфи? Иә. Yeah. Керемет идея. Болды ма? Мен жұмыс істеп отырмын. Тезірек істейші, басыңды қосып, тезірек істейші. Бағдарламаны іске қостым, енді материалдарды көшіріп, флешканы қайта қалыптау керек. Иә, yeah, көп күт керек пе? Бірнеше минут. Әлнұр? Не? Сен осы пикап мектебін жабатының рас па? Кім айтты оны? Елдің барлығы айтып жүр. Өзі кеңес береді, ал өзінің қызын менсінбейді дейді. Не дейді? Мен мынаны айтқан адамның мойнын жұлып аламын мен, түсіндің бе? Кім айтқаны есімде емес, бірақ сол рас па, жоқ па? Бірнеше минутың өтті ме? Қара. Қалай? Әдемі, бұл қайдан келген киімдер? Менікі? Сен чемодан алып келгенсің бе? Тұра тұр, сен Мереймен ұрысып қалып едің ғой. Мән бермей ақ қой. Щеткасы, үтік, орамал. Тиіспеші. Сен не мында көшіп алғансың ба? Сағат, бұл өсекті менің бәсекелестерім айтып жүр. Мен енді колледждің сұлтанымын. Менің ақылдарым көп адамдарға көмектеседі. Иә, бірақ барлығы сенің зеренің артынан жүргеніңді, ал зеренің көмбей жүргенін айтады. Ей, оқымысты, сен не өзіңе бәле тілеп отырсың ба? Жоқ, ел солай айтты. Есіңде болсын, зеренің менің артынан жүргеніне 2 жыл болды. Ұқтың ба? Ұқтым.
флешка. Сен шынымен де редакцияда тұрып жүрсің ба? Жоқ әрине, қайдағын айтпаш. Айлан, саған бұл жерде тұруға болмайды. Болады, болмайды, басқа қайда барам? Үйіңе бар. Ата-анам Алматыға кетіп қалды. Пәтерді жалға беріп кетті. Сен Мерейдің үйіне неге бармайсың? Бірге тұрдыңдар ғой. Одан да вокзалға барғаным жақсы. Сені тыңдап, оларға екінші мүмкіндік бердім. Олар мені тағы да лақтырып кетті. Біреу репортаж, екіншісі жаңалық, үшінші сән туралы мақала жазып берем деп еді. Үшеуі де уәдесінде тұрмады. Онда жинал. Менің тәтемнің үйіне барасың. Бұл шипажайға демалуға кеткен екі аптаға. Үйінде мысығы бар, соған тамағын бересің. Мен күнде бармаймын, жақсы болды. Мирас, сен маған бір сұраққа жауап берші. Тек шындығыңды айт. Сен маған не үшін көмектесіп жүрсің? Не үшін алай? Мен сені кеше қуып жібердім. Бүгін Мәтін әкеліп, тәтеңнің үйінің кілтін беріп жүрсің. Не үшін? Енді... біз доспыз ғой. Достар бір-біріне көмектесу керек. Айлан, кешірші өтінем. Мен сені тағы да ұятқа қалдырдым. Менде мақала жоқ, болмайды. Айлан, кешірші өтінем. Зере, Айлнұр айтпайды. Айтса, стик. Қара. Мәтіндердің бәрі, жаңалықтардың бәрі орнында. Мүмкін емес. Сен бәрін қалпына келтірдің бе? Ой, сен Айлнұрдың кім екенін білмейді екенсің ғой. Рахмет саған. Сияқым қайда? Қайдағы сияқ? Қайдағы несі? Бетімен сүй. Есіңе адасқансың ба? Мен сені сүймеймін. Айлан мақаласыз қалсын деп тұрсың ба? Иә. Мен сені дос ретінде көмектескісі келеді десем, адал дос болып сен қолыңнан қайдан келеді, флешка өзіне қала берсін. Журналда істейсіз бе? Иә. Мына соңғы нөмірге сіздің қатысыңыз бар ғой сонда. Мұндай жақсы нөмір бізде болған емес. Керемет иллюстрациялар бар. Студенттер бұндайды жақсы көреді ғой. Солай ма? Әрине, репортажды алыңыз. Бұл жылдың ең тамаша иллюстрациясы. Біздің суреттеріміз кейіпкердің жан дүниесін ашады ғой. Нысанаға әрқашанда дөп тиеді. Жан дүниесін деңіз. Олай болса, бас редакторыңызға айта барыңыз. Журналдарыңызды қаржыландырады деп, дәметпей-ақ қойсын. Бақыт Күлеомар қызы! Зере, тоқташ! Зере, тоқташ! Бұл қалжың, жай ғана қалжың! Әлнұр, осы саған не керек, а? Сен менің досымсың. Мен саған көмектескім келді. Мен саған көмектестім. Орынсыз әзіл үшін кешір. Міне. Сенің сүйгенің соншама қажет деп едің. Қазақ аруы немесе актриса болсаң бір жөн. Әлнұр, сен тағы да әзілдеп тұрсың ба, не шын айтып тұрсың ба? Сен түсінбейсің. Сүйгің келмесем де жақпаймын саған. Сен ақымақсың. Зере, тоқташ. Тағы да не дұрыс істемедім? Жоқ, сен шынымен де актриса да емессің, сұлу ханшайымы да емессің ғой. Мұнда неге маған жабыса бересің, а? Өткені, сен маған ұнайсың. Мен қазақ аруы емеспін ғой, сонда мені не үшін ұнатасың? Қалжың ғой, көңілің алма. Әлнұр, жыныма тиме, кетші. Зере! Қалайсың? Қалай, Айланмен сөйлестің бе? Оның сөйлескісі келмейді. Тіпті бауылса да нөмірді бүлдіргенімізді кешіре салды. Айтпаш. О, Зере. Сен неменеге мәссің? Жеке шаруама байланысты. Айланды көрмедіңдер ме? Жеке шаруаңды білеміз ғой. Тағы да Әлнұр ма? Иә, сол. Айлан,
Менде барлық жаңалықтар бар, тек қарап шығу керек. Ал қаны кезде... Зере, сендер кешіктіңдер. Журналды басуға баспаханаға беріп қойдық. Бақытгүл Омар қызына шаржды көрсет қойған қайсың? Мен? Не үшін? Мен сені редакцияға іздеп барғанда ол сонда отырды. Ол папканы ашып, карикатураны өзі көріп алыпты. Ал оған иллюстрация, оның жан дүниесін көрінсе деп неге айтасың? Бақытгүл Омар қызы ректорды біздің журналды қолдау қорын құруға үгіттеп еді ғой. Көндірді. Ал сендер? Сосын не болды? Енді ол ойынан айнып қалды. Масқара. Білесіңдер ме қыздар? Олар іс болды. Сендер менің өмірімді бүлдіру үшін барларыңды салдыңдар. Бірақ мен оған қамықпаймын. Енді дос болайық, көмектесейік деген әңгімелеріңді қойыңдар. Жарай ма? Бір шынайы ақиқат бар. Бәрі өтеді де кетеді. Қанша қайғылы болғанмен достықтың да таусылатын тұсы бар. Әйтеуір бір кезде кез келгеніміз өз қиындығымызбен бетпе-бет жалғыз қалуымыз мүмкін. Сол қиындықтан өз бетіңмен шығар жол табу есеюдің алғашқы белгісі болар.